Вот у зубоя! Оныншы желтоқсан дүниежүзілік адам хақы күні. Біріккен ұлттар ұйымының жалпыға ортақ адам құқығы декларациясының қабылданғанына 75 жыл. Адам хақы дегенді белсенділер кейбір ұйым өкілдері көп айтады. Ол жай ғана кітаптағы термин емес. Саясаткерлер де қолданатын әдемі сөз. Сонымен адам хақы деген не? Бұл демократия сабақтары. Мұнда қиын тақырыпты оңай түсіндіреміз. Қанды қаңтарда алаңға бейбіт түрде шыққан халық негізінен билікке саяси экономикалық талаптар қойды. Бағаны арзандат, жалақыны көбейт, әділдік орнат, жемқорлықты жой деді. Қаңтар дүрбелеңінің өзін, одан кейін болған оқиғаларды Қазақстан қол қойған жалпыға ортақ адам құқығы декларациясының баптарымен байланыстырып талдап көрейік. Қай қағидалар бұзылды? Правоохранительным органам и армии мною дан приказ открывать огонь на поражение без предупреждения. Ең алдымен өмір сүру құқығы бұзылды. Атыс кезінде кемінде 238 адам қаза болды, арасында әскерилер атқан оқтан өлгендер көп. Бұл үшін жазаланғандар бар ма? Адамды өмір сүру құқығынан айырған үшін мемлекет оның басшылары ескертусіз оқ атуға бұйрық берген президент жауап берді ме? Стрелять на поражение деген приказ болған дейді, так что басын қатырмай қойсаш дейді. Кім айттан? Сатрудники. Тәртіпсіздік жасап, мүлікті қиратып, зорлық көрсеткендерді ұстау, қамау, қылмысын тергеу мемлекеттің міндеті. Бірақ қаңтар кезінде көшеде өтіп бара жатып, кездейсоқ ұсталған, еш себепсіз қамалып, туыстарына хабарын айта алмай қалғандар көп болды. Кейбірі абақтада азап көріп, кейін еш айып тағылмастан оқиғаға қатысы жоқ делініп босатылды. Митинг кезінде ұстап әкету, қамау Қазақстанда жиі болады. Халықаралық құқық қорғаушылар сол үшін ел басшыларына жиісін айтады. Салтандық жері жоқ. Қай жері бар, быт үшін шығар бұра берген. Шабын ортасынан да ұрған, тырнағына шейін ісіп кеткен, қолына шейін тепкілеген, тырнағына инес кіргізген. Human Rights Watch халықаралық адам құқығын қорғау ұйымы қаңтар оқиғасына қатысты кезекті есебінде азаматтардың өз қалауымен адвокат жалдай алмағанын, адвокаттардың жұмысына бөгделердің жөнсіз араласқанын айтқан. Оның үстіне қаңтарға террористер шабуыл деп айдар таққан билік өкілдері сот үкімі шықпай жатып, діни экстремистік ұйымдарға қатысы бар адамдар әуежайды басып алды деп, тіпті олардың аты жөнінде атап тастады. Одан басқа діни экстремистік ұйымдардың екі мүшесі Нұрпейіс пен Тілеужанов Алматы әуежайын басып та алған. Бұған қоса қаңтар бойынша ауыр айып тағылған Кәрім Мәсімов бастаған билік өкілдерінің де басқа азаматтардың да істері жабық өтті. Соңғы кезде судьялар куәгерлердің қауіпсіздігі деген желеумен сотты жабық қарауды әдет қылды. Құқық қорғаушылар да Қазақстанда қылмыстық істерді қаңтар дүрбелеңінен соң жабық өткізу жиілегенін айтады. Мұның астарында саяси себеп пен биліктің қорқынышы тұр деп есептейді. Мұның артында қаңтар оқиғасында бұйрық бергендер мен тәртіпсіздікке қатысқандарды, нақты кінәлілерді ашық айтпауға мүдделі билік тұр деп ойлаймын. Өз азаматтарына сенбеген билік қорыққан соң ашық жария өтуі тиіс соттарды жауып тастайды. Бізде онсыз да барлық саяси істерде сотталушылардың құқығы бұзылады. Саясаттың аты саясат. Бұл жағдайда авторитар режим азаматтардың құқығын емес өзінің тыныштығын ойлайды. Будет прежде всего думать о своей защите, нежели чем о правах граждан. Қаңтардан бұрында кейін де Қазақстанда жұрттың көшеге жиналып, пікір білдіруіне кедергі көп болған. Президент митинг өткізем дегендер жергілікті әкімдікке ескерту хат берсе болғаны дейді. Бірақ іс жүзінде әкімдіктің рұқсатын ала алмайтындар көп. Жиналуға тыйым көп болған сайын халық ішінде мұң зарын шығара алмай, мұның соңы үлкен наразылыққа ұласады. Халық пен билік арасында диалог азайса, оның ақыры қаңтар сияқты қақтығыстарға әкеледі дейді сарапшылар. Адам хақы декларациясында бұрмалаусыз еркін сайлау арқылы өз елін басқару туралы да айтылады. Қаңтарға алып келген түпкі себептердің бірі сайлаудағы бұрмалау, тәуелсіз кандидаттардың тіркеле алмауы деген деп пікірі бар. Бұған қоса әркім әлеуметтік тұрғыдан қорғалуға, еркін дамуға, лайықты жұмыс істеп, табыс табуға хақылы. Қаңтар дүрбелеңінің бір себебін сарапшылар осы әлеуметтік теңсіздікпен
жастар арасындағы жұмыссыздықтан көреді. Жаң өзіндегі наразылықты қолдауға келдім деген азаматтар елдегі қымбатшылыққа шағымданды. Әлеуметтік ахуалдың күрделенгеніне күйінді. Бала күнімізден қайырсылықта өстік шыны керек кедейлікте. Әкеміз бір жерде жұмыс істеді, әкеміз ғана жұмыс істеді. Әкеміз жұмыстан келген кезде үйде коммерсант екі әйел отырады қарызын сұрауға. Қазір де сондай магазиндерге барса, магазиндерде дәптер, қарыз дәптері болады арнайы. Сол қарыз дәптерде әр қайсы 50 мың, 100 мың теңгеден қарыз. Еркін ақпарат алу, пікірін ашық айту, қалаған дінін ұстану адамның ажырамас құқығы. Біріккен ұлттар ұйымының адам хақы декларациясына Еуропа мен ақштағы үлкен тарихи өзгерістер себеп болған. Монархия жойылып, республика орнаудың өзі мемлекет азаматқа қызмет ету керек деген ұғымнан туындаған. Мемлекет адамға қызмет ететін қоғам құру үшін не істеу керек? Пікір жазып, ой қосып отырыңыз.